сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар дөңгелегін санап айналдырғандай кежегесі кейін тартып өзін өзі қыстағандай әрең жүріп келіп тоқтаған автобус ішіне ең тірескен жұртпен араласып кірген бойда қалтасынан ұялы телефонын алып уақытты қарап жатып кешегідей тағы кешігіп жүрмесем жарар еді деп ойлады күндегі көрініс бала кезден таныс өзіне кейде жалықтырады кейде адамдарды сырттан бақылау әдеті көңілін бөледі бірінің аяғын бірі басып бірінің сөмкесінің шығыршық темірі бірінің су жаңа киімін іліп кетіп қабақ шытысқан әйелдер арқасындағы дәу рюкзагімен елдің бәрін түйіп ығырын шығарған жирен жігіттің өзінен өзі айналып ойнақшыған көзімен ашулы жүзіне қарайды да әлдене деуге бата алмайды аялдамадан асып барып тоқтаған жүргізушіге айқайлаған қарттың қалпағы желкесіне қарай ысырылып кетіпті аялдаманы хабарлауға ерініп бар есі дерті елден ақша жинаумен болған кондукторға дүрсе қоя берген кемпір біреу міреу орын бере ме деп айналасына үмітпен қарап тұр екі құлағын шұбатылған ұзын сымдармен бітеп алған жастар терезеге қарап қалған түр танытады күндегідей сапырылысқан тірліктің арасында екі өкпесі қысылып бұлда кетіп барады көп қабатты үйдің көлеңкесінде күн шуағынан тысқары қалған аялдамада ұзақ тұрғанда бойы тоңази бастап еді ал үлкен қаланың мәйітханасының ауласы әлден ақ екен қарсы жақтан жел соқса бұдан сарайың ашылып жартпайды керісінше бір сасық иіс айналаны көміп кетеді сол сәтте айналаның бәрі көнетос тартып кірмей жатып кері бұрылып шыға жөнелгің келеді ауланың ахуалы да қашанғыдай көңілсіз ортаға қойылған стол ғана о баста өзінің ерекше міндет үшін жасалғанын білетіндей үстіне қанша рет табыт қойылса да сыны қашпай ақ кілемге оралған мүрделердің бәрін көтеріп үйренген сыңаймен нық ауланың шыға беріс шері бұдан кеңірек осы жерден кілемге не ақ жаймаға оралған мүрдені катафалкаға тиіп алып кетеді әдетте қалалық патологанатомиялық орталыққа түскендер әбден қартайып не жазылмайтын аурудан қайтыс болғандар сағат оң болар болмастан қаралы киім киген жүздері сынық адамдардың жақындарының мүрдесін алып кетуге келіп тұрғанын көрді осы жерде жұмыс жасаған жарым жылдың бедерінде неше түрлі адамды көрді кейде бұған шын қайғыратындары үйде қалып терісі қалыңдарын әдейі осындай жерге жіберетін сияқты көрінеді бұл жерден елден ұят болмасын деп қана қайғырған түр көрсететіндерді де немесе күнде осы жерден өлік алып кетіп жүргендей бедіреген сазбеттерді де тіпті ала ішіп қызғын күйде келіп шу шығаратындарды да көруге болар еді сырттағылар сағат қарақштап күрсініп шыдамсызданып телефонын дамылдатпастан телефонның ар жағындағы адаммен шаршаған таусылған дауыспен сөйлесіп өздерінен өздері зілдей болып тұрған кездерінде іште санитарлардың қара терге түсіп жан алып жан беріп жатқанын білмейтін мүрдені ашқаннан кейінгі қайта тігіп шығу жуындыру киіндіру егер қажет болса гримдеу солардың мойнында осы кезде сәулеті ескірген о бастағы сарғыш бояуы оңа бастаған ғимараттан тәуір киінген орта жастағы ер адам шықты да әлдекімнің фамилиясын атап табытта келіңіздер деді аздан соң манағы дауыстың алып кете беріңіздер дегені естілді кіреберісте бұжырбет кісі даусы қатты қатты шығып қолдарын сермелеп ренішін айтып жатыр осы тұрсында бойын ақ халат киген қызметкерді сабап тастайтындай ыза кернеген онша назар аудармаса да бұл шудың неден шыққанын іші шамалайды өз басы мүрдені ашқызу не ашқызбау қайтыс болған адамның еркіне діни сеніміне байланысты шешілуі керек дегенге не жетпейді миынның қуыс қуысы өздерінің жастай оқуға түскен кезден сіңіріп алған қағидаларымен толып қалғаны сондай мүрде ашылып ол адамның өліміне әкелген не жағдай екенін қандай ауру қай органның жұмысынан ақау кеткенін біліп тірі жүрген басқа адамдарға диагноз қоюда емдеуде осының бәрі көмектесуі керек деп есептейді зерттемесең білмесең қалай қорытынды жасайсың тәжірибе жасалмағасын нақты диагноз қойылмағасын медицинаның сапасы бола ма талай рет алдына келген мүрдені зерттегенде оның дәрігер қойған аурудан емес мүлде басқа аурудан өлгеніне көзі жеткен бұндай күнде болып жатыр бұл да айқай -ай шығарып жатқан адамның қасына тұра қалып осының бәрін айтып түсіндіргісі келді де бұл ойынан сол бойы айнып шыға келді өзінің осы бір тоға қалпын бұзғысы келмеді сөйлемейтін клиенттермен тыныштықта жұмыс істеп үйренгендіктен әңгімеден бойын тартып ұстайды сабылыстың бәрі бірінші қабатта ал екінші қабат түгелімен зертханалардан қосымша орындардан тұрады бұл кіргенде студент балада санитар болып жақында орналасқанына қарамастан алдындағы мүрденің басының астына кірпіш қойып өзіне ыңғайлап алып бар ынта шынтасымен жұмысқа кіріскен екен осылай етсе мүрде доға тәрізденген қалыпқа түсіп оны сою да жеңілірек екенін біледі жас баланың кейде өзінен өзі мұңайып қалатынын да байқайды студент бала үшін тірісінде киімнің жақсысын киіп басына құшастықты салып еркелеп жүретін адам баласы өлген бойда басына кірпіш жастанатыны оның ойламаған жерден жазым болғанынан да аянышты көрінетін болу керек дегенмен студенттің осы бір ауыр жұмысқа үйренгені жазыңқы қабағынан байқалады денені кесіп ішкі мүшелерді шығарып дәрігердің тексерісінен кейін оларды орнына салып сол тілген жерді мұқият тігіп арнайы техникамен крем жасап мүрдедегі дақтар мен бозарғанын жасырып ақыр соңында тірі адамдай киіндіретін ең лас жұмысты атқару жас жігітке қайдан оңай болсын бәрі күн күнкөріс үшін бұл жердің табысы да мардымсыз әрі жұмыс болсын әрі тәжірибе деп жүргені бастапқыда кеңсірікті қыспаса да қолайсыздық тудыратын осы иіске жүрегі лоблығанын жасыралмай қабағы кіржиып жүретін шыдамы қай уақытқа дейін жетерін кім білсін әйтеуір осындағылардың қолдары қалт етсе әлсін әлсін темекі тартып келетін әдеті оған да шыққан осылай күніге жарты қорап темекіні түгесет, бұл жағымсыз иістен сәлде болса қашуға сеп болады деп есептейді тағы да ақжайма керек студент әлдекімге дауыстады Ағжайма тең теңмен әкелінсе де ұзаққа жетпей қалады кім екені анықталмаған мүрделер өртелуге не арнайы молаға жөнелтіледі туған туысқандары мен үй күйі әдетте киіндірілмейді оған арнайы қаражат бөлінбеген бұл дұрыс емес деп есептейтін қызметкерлер оларды қандай дінде екеніне қарамастан ақ жаймаға орайды олар арнайы сандар қатармен жерленеді жұмыс бөлмесі қашанғыдай таза ауадан спирт иісі шығады Мұның патологоанатом ретіндегі күнделікті жұмысы аурудың тарихымен танысып маркаланған органның бөліктері мен ткәньдерін зерттеуден басталды мектепте жүргенде аналитикалық есептерді шығарғанды жақсы көретін кейін кән үлгілерін зерттеп ауру тарихын қарау рентген қорытындыларын салыстыра отырып диагноз қою оны шабыттандыратын болды құдды өзін детектив ретінде елестетеді клиницист дәрігерлердің мұның қойған қорытындысын күтіп отырғаны оған шабыт береді өзі бір көрінбейтін жұмыс болса да осы қиын жұмбақты шешкен сайын өз ішінде әлдебір қанағаттанушылық сезім пайда болады осы жерге келгенде жұмыс жайын өзіне үйреткен саша ағайды жиі еске алады қашан көрсең де қалжыңдап кейде адамның ойына келмейтін нәрсені айтып еріксіз күлдіретін саша ағайдың қалжыңбастығын кейін барып түсінді адам жағымсыз әсерден қорғанудан амал табу керек әйтпесе өзіне қиын ал өзі мүрденің ішіне үңілгенде басқа ойды жиып қойып диагноз қою керек дегенді ғана ұстанады алдындағы ауру тарихының өзі қысқа жазылған болса да басқа адам оқыса бойы тітіркенер еді ал ішкі мүшелері алынып іші опырайып қалған мүрдені көрген бисауат адамның жүрегі ұстап қалуы ғажап емес өзіне ондай қаңғыған қорқыныш сезімі жат алдындағы мүрдеге биологиялық материал деп қарайды егер алдына келген әрбір клиентіне қайғырып өзінің эмоциясын білдіретін болса онда өзінен түк қалмайтынын біледі материалдың езіліп суын қайтару үшін формалинге салып қойды Осылай тканнің қалдығы бірнеше рет өңдеуден өтіп арнайы парафинге құйылады бөлек бөлек шыныларда өт сіктің бөлігі хирург операция кезінде кесіп алған басқа да тканьдер салынған жасушаны микроскоппен анық көру үшін тканьдерді арнайы сұйықтыққа салып бояп алды сол кезде қанға боялған орган сұр түске ал өте жіңішке тіндер ашық түске енеді бірнеше шыныны былай алып қойды осының бәрін ештеңе ойламай отырып жайбарақат жасап жатты биопсияны зерттеуге әдетте екі төрт күн беріледі ал нақты диагноз қоюға шақты күн керек енді бүгінгі жұмысы бойынша акт толтырып қорытынды жасау қалды. тыныштықты клавиатураның тықтық еткен дауысы ғана бұзып тұр принтер шулап бірінші акт дайын болды ол екіншісіне кірісті осы отырғанда өзінің бүкіл клиенттерін танитын секілді бүгін демалысы еді бойы Таңази бастаса да көзін ашпай жата берді кезінде анасына жұмыс орнынан берген бір бөлмелі жатақхананың ішінде көз тоқтатып қарайтында ештеңе жоқ дипломын енді алатын кезде жалғыз қалды енді бұл кешіксе балам сені күтіп отырмын деп телефон шалатында, перзентхананың күнделікті өмірі туралы әңгіме айтатында шешесі жоқ жалғыз бөлме құласып тұр аяқ астындағы кілемшенің қағылмағанына да көп болыпты қақса қанша шаң шығар екен көз алдына кілемшеден бұрқ бұрқ шыққан шаңды елестетті бұрыштағы үстіне су төгіле төгіле беткі қабаты сынып көтеріліп кеткен ескі тумбоның үсті де үйге келе жатып жол жөнекей сатып алған пиццаның қорабы кока коланың ыдысы донердің орама қағазынан ыпырсып кеткен ерте кетіп кеш келетін бойдақтың жатағы не оңсын бөлмені жақсылап жинап алу керек деп ойлады кешелі бері ойынан шықпай жүрген шаруасына да үлгеріу керек анасы қайтыс болғалы жалғыз бөлмеде бар жылуынан бар сәннен тіпті жағымды иісінен де айырылған анасы бұл жұмыстан қарны ашып келеді ғой деп иісін бұрқыратып борш не самса пісіріп қоятын ішіне махаббатын салып пісірген сол асты ішіп отырған бұған бүгінгі күні қалай өткенін айта бастар ед жүрегім ауырат деп шағымданып көрмеген анасын енді қайтып көре алмайтынына еш сене алмайды әлі жұмыста рая апайдың не машаның кезекшілігін атқарып жүрген секілді содан бері жанын мұң құрсап алып жібермейтін әлденені күтумен әлденеге алаңдаумен өтіп жатқан күндерінің не өңі не тұсы екенін болжап болмастай күйде жүрген өмірінен өзі де жалға бастаған ая кездеспесе түбі қанды қарасу секілді тұңғиық өзіне тартып кетер Аяның кездескені қандай жақсы болды бәрібір шешесінің орны үңірейіп тұр жаны мұңнан әбден босап жоғалту сезімі көмескіленгеннен кейін шешесінің немерелі болу туралы арманын орындасам дейді келешекте көрінер баласы қыз боларына және сол сәбидің әжесіне ұқсайтынына өзі кәдімгідей сенеді сол кезде әжесі періште болып қорғап жүретін шығар дейді шешесінің кішкене қоңыр көздерінде мейірім тұнып тұратын даусы үнемі бір қалыпты күн сайын шешесін есіне алады оның күлгені бірдеңеге қабақшытқаны даусы киінгені бәрі көз алдында шешесін әлі қасында бірақ қашанғыдай жұмыста жүр дегенге өзін иландырғысы келеді Мейме шешесімен өткен күндерді оралту мүмкін еместігін сезіп тұрса да жүрегі қас қағымда болып өткен жағдайды қабылдар емес күн сайын анасы секілді ерте тұрып өзіне ботқа пісіреді бірақ онысы да анасынікіндей дәмді болмайды шешесінің жақсы адам болғандығынан шығар перзентханада бірге жасайтын әріптестері ұлынан басқа ешкімі жоқ жалғызілікті әйелдің ауыртпалығын көтерісті. Адамдары әр қиырдан жиналған бұл қалада туыс дегеннен шешесінің жақын сіңлісі ғана бар еді оны да өткен жылы білді емес пе бұрын өзінің сіңлісі бар екені жайында түсінен бір сөз шығармаған шешесі қайтыс боларынан екі ай бұрын ғана қалайда сол нағашы апаңды тауып ал деген Мекен жайында берген Бұрында біле ме әлде біреулер арқылы тапты ма ол жағы жұмбақ болып қалды сіңлің бар екенін бұрын неге айтпадың деп те сұрап үлгермеді интернеттен аты жөнін іздегенде нағашы апасының жас кезде ауызға іліккен ең атақты сыншылардың жоғары бағасын алған актриса екенін білді. бәрі аяқ астынан тез болғаны сондай шешесі қайтыс болғанда нағашы апасына хабарласу да ойға келмепті өз қайғысымен жүріп ол туралы тіпті ұмытып кеткенін қарашы өмірінде көрмеген естімеген адамды туыс деп қабылдау іздеп табу жалғыз баста елдің өзімен өзі өскен жалғыз ұлына үйреншікті дағдыға айналмағаны тағы бар шешесінің қолымен жазылған телефон номерлерін тере бастағанда іштей қобалжу болды нағашы апасын іздеп келіп есіктің ашылуын біраз күтті жалғызбасты адам қанша дегенмен бұрын көрмеген адамына есік ашуға қорқа соқтайтын шығар деп ойлады жасы елулерден асқан сұңғақ бойлы әдеміше толықша келген әйел біраздан соң барып есікті ашты да мұны кіргізісімен тез жауып бірнеше жерден сарт сұрт еткізіп кілттеп жатты сырт киіміңді мына жерге іл қалтаңда не бар осы жерде бол үйге келген адамды бұлай қарсылағанды бірінші көруі қалтасына қару салып жүретін күмәнді біреуге ұқсап тұр екен қаланың шет жағындағы уақытында жалғыз бастыларға берілген жатақханадан басқаны көрмеген адам үшін үлкен апақ диван қойылған кең холл абажадай болып көрінді тор көздері көп витражды терезенің қасындағы аппақ креслода адаммен бірдей аппақ аюды отырғызып қойыпты Тықтық еткен дыбыс шыққан жаққа бетін бұрғанда қолына сабалақ жүнді ақ ит ұстап алған басқа бөлмеден келе жатыр екен үйдің ішінде жүрсе де аяғында ақ туфли осы тұрғанда бір жақтан келіп не бір жаққа жиналып жатқан адамға ұқсайды шашын ішіне қарай бұйралап қасын сәндеп бояп құлағына үлкен дөңгелек сырға тағыпты үстіндегі блузасының әппақтығы әйелдің таза киінетіндігін байқата. етегі жер сызған ұзын гүлді юбкасы қозғалған сайын тербеліп қымбат әтірдің иісі мұрынға келеді актриса екенін ұмытпайды екен деп сүйсінді жас жігіт ішінен өзінің анасын есіне алды ол қарапайым еді ыңғайлы деп шалбар мен футболкасын тастамайтын мүмкін басқа киім алуға ақшасы да жетпеген шығар қас қылғандай мұның медицинаны таңдағанын қарасайшы бақандай жеті жыл оқытты сөйткен шешесі мұның диплом алғанын да көре алмай кетті бір сәтке шешесі есіне түсіп мұңайып қалған жігіт нағашы апасына қарап отырып мұның шешесіне мүлде ұқсамайтынын байқап іштей қатты таңғалды салыстырудың өзі артық қиыннан қиыстырып ұқсатайын десең де еш ұқсамайтын Нағаш апасы мұның қасына келіп отырар аман саулық сұрар деп күтіп отыр қайда қараса да аппақ түсті көрді нағаш апасы ақ түсті ерекше ұнатады екен тіпті итіне дейін ақ екен көрмеймісің тұмсығы үшкір ұзын құлақтары бетіне салбырап тұрған әппақ бүделдің жүндері жатыңқы жуындырған соң мұқият тарағаны көрініп тұр иттің көзі қара түйме секілді түймедей көздерін бұған сенімсіздікпен қадап үре бастады нағашы апасы бұған біртүрлі суық адамға онша назар салмайтындай көрінді тіпті өзінің әпкесінің қайтыс болғанын естігенде де көзіне жасалмай алмай бедірейіп отыра берді Сұрағыда оғаш көрінді Рақтан кетті ме жүректен перзентханадағылар түгел келді ме иә бәрі келді жерлеуіне де көмектесті көп ауырды ма жоқ тіпті ауырмаған сияқты әлде маған білдірмеді ме тез кетсе мамаң бақыт екен жігіт тосып қалды ол не дегені өмірден тез кету бақыт па жалғыз баласын өсіріп оқытып енді қызығын көрем дегенде бір туысы жоқ үлкен қалада жалғыз тастап кете барғанын қалай бақытқа балайды мына кісі қызық екен нағашы апасы басқа ештеңе сұрамады ас үй жақта стакандардың шылдыры естілді бұл отырған үлкен бөлменің бір қабырғасын нағашы апасының жас кезіндегі сұлу бейнесі алып тұр неткен сұлулық нағашы апасының көркі расымен де ақындар жыр жазып суретші қылқаламын ыңғайлайтындай ақ екен жиегі шілтерлі ақ шляпа киген ару ақ көйлегінің етегі желбіреп көк шалғында жалаң аяқ кешіп барады ұштар қайырла толқынданған шаштарын жел алып қашып ойнаған ерекше әсерлі сәтті кәнігі фотограф мүлтіксіз көшірген жанары қандай аялы еді өмірді бетінен қақпай еркелетер әкесіндей көріп барынша сеніп еркелеген түр Бұлар болмаса ашылған еріндерінде сол өзі сенген дүниеге іңкәрлік тұнып қалған жаймен ғана нағашапасына көз салды ана суреттегі қасы қиылған талдырмаш ару мен алдындағы етшеңді көзінің асты күлдіреген шаршаңқы әйелді бір адам дегенге көзі жетіп тұрса да көңілі сенуі қиындау бірақ шындық сол адам бейшара өзгермеймін деп ерегісе тырмысқан сайын айтса нанңғысыз түрге уақыт аямайды нағашы пасы сыртында өзінің сұлу бейнесі салынған бокалға құйып қара кофе берді кофені қайнатып жатқан кезде ауаға таралған жанды еліктірер иісінен күнде өздері жұмыста ішіп жүрген арзан кофе емесін шамалаған беті көпіршіген кофеге бір шақпақ қантты салып алтын жалатқан қасықпен бұлғап отырып кеткенше асықты нағашы апасы үстелге ыстық тамақ түгілі басқалай тіске басар ештеңе қоймады мұнысы шетелден үйренген әдеті ме болмаса өзін жаратпағаннан құр кофе қайнатты ма ол жағын біле алмады тіпті келген қонаққа мезіреті үшін қасында отырмағаны да біртүрлі көрінді кеш түспей кетейін деп жинақтала бастаған басын үлкен жасыл орамал мен тұмшалап байлап тастаған нағашы апасы бетіне әппақ қылып әлденелерді жағып алып ақ диванның үстінде тырнақтарын әрлеп отыр екен кетесің бе иә қайтуым керек ертең жұмыс иә жұмысқа кешікпеу керек айтпақшы кім болып істейсің Паталаган атым. білетін шығарсыз нағашы апасы басын көтеріп алды адам соясың ба солай десе де болады деп кепақтап қалды бол. негізгі жұмысымыз зерттеу материалды зерттейміз жарайды сау бол көбіне үйде бола бермеймін жылына бір екі хабарлассаң жетіп жатыр бұл тағы бір түрлі болып қалды сонда бұл келме мазамды алма дегеніме. ме нағашы апаңды тауып ал дегесін келдім ғой Әтпесе. нем бар өкініп тұрып аяқ киімін ілді соңынан сарт сұрт еткізіп есікті кілттеп жауып жатқан дыбыстан тезірек аулақ кеткенше асықты енді қайтып келмеспін бүйткен нағашы апасы бар болсын деп кеткен сол оқиғадан кейін мұны білімін жетілдіруге басқа қалаға жіберді қайтып келіп жұмысына кірісіп өз тірлігімен жүргенде бұл дүниеде нағашы апасының бары есінен шығып кеткендей де бір күні мұның телефонына келіп кет джектен айырылдым деген хабарлама келді нағашы апасының үйіне барғанда әппақ жүндері сабалақтан тұратын ойыншық тектес итінің аты жегенін шамалады джек деп тұрқы үлкен иттерге қоятын ал ойыншық тектес итке ол үйлеспейтінін нағашы апасы білмеген бе телефонмен алдын ала хабарлап алса да әуелі есікті ашып болмады ішкі жақтан көшеден бақылап тұрғанын іші сезеді есікті ашқан бойда алдыңғы жолғыдай тез жауып сол бойы кілттеп алған әдетіне бұл жолы мән бермеді сырт киіміңді сол жерге шеш қалтаңда не бар осы жерде бол деген сөздерге де таңырқаған жоқ бір байқағаны нағаша апасы бұл жолы жылы шырай қарсы алды өзі өткен жолғыдан көрі гөрі қартайыңқырапты ұйықтамаған ба көзі кіртиіп қабағы сынып тұр аяғын сылти басады бұл жолы туфли кимеген ойық жағалы үстіңгі жағы жасыл етек жағы қара көйлегі туфли мен әйбат жарасар гүлді тәпішке кигеннен бе бойы да аласарып кеткендей дегенмен көңіл күйі жаман емес көрінді итінің өлер алдында өмірді есін қимағанын иттің көзі ерекше аянышты болатынын иті өлгелі өзінің де ештеңеге зауқы жоқ екенін тіпті өзінің сырқатына қажетті инсулинді әкелуге де көңілінің хошы келмей отырғанын мұңайып айтты көп жылдан бері серігім еді жек деп үлкен иттердің атын қойып едім өзі кішкентай болса да осы үйдің азаматындай болды Жек десе жек еді Нағаш апасының сөздері бір жағынан аяныш сезімін тудырса бір жағынан шошта түседі бұл шешесінің қайтыс болғанын естігенде өзіне еш қатысы жоқтай бедірейген адам қайдағы бір иттің өлгеніне соншама күйзелгенін қабылдай алмай отыр өмір бойы жалғыз тұрып келе жатқан жалғызбаста елдің итті бала қылып алған оған бауыр басып кеткен қылығы қала баласы үшін шошитын да шығар бірақ дәл осындай кейіпкерлер әлдебір арзан оқиғаға құрылатын наша фильмдерде ғана болатын сияқты еді қалай болғанда да нағаша апасының алғашқыдай емес өзін кәдімгідей хабарлама жіберіп шаққаны үшін жылтты адам ерте ме кеш пе туыстың қадірін біледі екен ғой әпкесі мұздатқыштан шығарған төрт жұмыртқаның үшеуін бұған қуырып берді де біреуін өзі қайнатып жеді жатар тұра асы осы екенін іші сезіп отыр өзінің жатағына қайтып жолдан самса сатып ала кету керек сен өзің үндемейтін жігіт екенсің әңгіме айтсаңшы мамаң мен туралы не айтты саған ештеңе солай ма менің актриса екенімді ұзақ жыл шетелде болғанымды ол жақта беделім бар екенін айтпады ма жоқ нағаш апасы бір сәтке ашуланып қалғандай көрінді мен қайтайын бар бар үйіңе жетіп алғаның дұрыс шыға бергенде апасы қолына оралған әлденені ұстатты жолай қоқысқа тастай салшы джектің итаяғы мен бөстегі ғой көзіме түссе көңілім босай береді нағашы апасын жалғыздықтан қажыған адам деуге аузы бармайды керісінше келген адамнан құтылғанша асығатын сияқты сонда мұны не үшін шақырып алды итті көму үшін бе әлде оның ит аяғы мен бөстегін қоқысқа лақтырту үшін бе қызық адам жігіт қызға бұл жолы да гүл сыйлады гүл болғанда қандай осындай ерекше безендірілген гүлді алғашқы айлығын алған кезде өзінің анасына сыйлаймын деп ойлайтын еш ешуақытта ешкімнен гүл алмаған өзі көрмегесін солай ойлайтын анасы қуанар еді бұған білдірмей көзіне іркілген жасын сүртер еді бірақ шешесіне ақыра гүл алу бұйырмады ол ұлының жұмысқа тұрғанын да айлық алғанын да күте алмады сенің сыйлаған гүлдеріңді суретке түсіріп үлгере алар емеспін инстаграмға салсам болды құрбыларым лайк басып үлгермей жатып сені мақтай жөнеледі нағыз ханзада нағыз ер жігіт деп бір күні көлігіңнің үстіне гүлден жүрек салады бір күні ең әдемі раушандарды жұмыс орныңа курьерден беріп жібереді ақ раушан қызыл ал қызыл осындай жігітің бар қандай бақыттысың дейді іштері күйіп жатқандар бар шығар өзімді ханшайым сияқты сезінем қызықсың менің орнымда басқа жігіт болса да сөйтер еді басқа жігіт менің қолымнан келмейтінді де жасауы мүмкін басқа жігіт олай деуге қалай аузым барады қыз еркелеген күйі жігітті аппақ қолдарымен ұрғылай бастады ол мысал ғой сен сияқты қызға барлық жігіт гүл сыйлағысы келеді бірақ ия не айтқын келді бірақ бірақ ешкім сені мен сияқты жақсы көре алмайды себебі жігіт әдейі ойланып қалғандай тұр танытты иә айта түс маған ұнай бастады ерке қыз екі қолымен бүйірін таянып басын бір жағына қисайтып жымия күлді себебі сен ақымақ қызсың ақымақ болғасын осындай сұрақтар қоя бересің Ақ, солай ма жігіт орыннан тұрып жүгіре жөнелді қыз болса сазайын бермек болып артынан қуып барады Әлде қашан сыйқы қашқан күзгі бақтағы үйреншікті орынға жайғасқан қыз бен жігіт бүгін бақтағы бар жапырақ төбелерінен жауып жатса да оны айтасыз көзді ашып жұмғанша күз өтіп жер әлем қарға бөгіп айнала ақбоз дүниеге айналып жүре берсе де елейтіндей емес ақшаның ғана салтанаты жүріп тұр ақша болса махаббатты да адамды да сатып алуға болады деп есептейтіндер сенбесеңіздер келіп көріңіздер жігіт қызға ғана оның тазалыққа іңкәр жанарына ғана қарайды ынтазар жүрегінің ғана үнін естігісі келеді қыз болса екі көзі жігіттің ойлы жанарына арбалған күйі көңілі көппен жалғанғандай ұйқылы ояу күйде қос ғашықтың иесін алған шарап шәрбатын татып көрмедіңіз бе дүниеде бір тамшысы таңдайыңа тисе ақ бүкіл жұлын жүйеңе тарап көңіліңе шәйі орамалдай жұмсақ тиіп құштарлықтың мөлдір тамшыларын себезгілеп көптен шаң басып көмескі тартқан кеудеңе шам жағып ғажап күйге бөлейтін шәрбат жайында білгіңіз келсе көктемде ернеуінен асып төгіліп өткел бермес өзендей бұла сезімі тұла бойын тасытқан жас жігіттен сұраңыз алабұртқан көңілі әр нәрседен секем алып үлбіреген жүрегі мазасынан айырылған бойжеткеннен сұраңыз қыстың ызғарынан жүрексінбей бірақ үпеткен желден майыса жаздап ақыры бойын тіктеп барып ерте көктемде бір жарған бәйшешектей нәзік ессіз жел еркін кезген маң далада құрай сыңстып салған саздай әсерлі сөздерді бір біріне үнсіз арнап күлі дүниені ұмытып тұрып жанарымен ғана аймаласқан ғашықтардан сұраңыз бір тамшысы таңдайына тисе ақ бүкіл жолын жүйеңе тарап көптен шаң басып көмескі тартқан кеудеңе шам жағып құштарлықтың мөлдір тамшыларын себезгілеп тұрып есіңді алар ғажайып шәрбат туралы солар ғана айталады өзім хабарласам деді жігіт қызды шығарып салып тұрып дәл осы шақта дәл қазір өзінің осы қыздан басқа қуанышы жоқ еді жігіттің үйіне келе сала қызбен қайта сөйлесуге аңсары жоқ мазасын алмайын демалсын ертең де күн бар мен жалғыз болғаныммен оның үйінде атанасы бар оларға да уақыт қалсын шешем марқұм тірі болса осы бөлмеде кірпік ілместен мені күтіп отырар еді мен оған ая туралы айтқанымда әрі қуанып әрі толқыған анам тіпті дебірінен айырылып ертесіне құрбыларына ұлының көп ұзамай келіншек әкелетіні жайлы сырғып айтар еді деп ойлады ертеңгі жұмысқа киімдерін әзірлеп жатып қанша енді бармаймын көрмеймін десе де аяның ата анам сенің туыстарымен танысқысы келеді деген сөзінен кейін ойына бірден нағашапасы апасы оралды одан басқа кімі бар шешесі тірі болса қызым деп бауырына тартып аяны жақсы көріп кетер мүмкін аяның туыстары менің нағашы апамды актриса ретінде танитын шығар тіпті танымаса да кезінде гүлдей құлпырған өнер адамы оларға естен кетпес ерекше әсер қалдырып мен үшін тырысып көрер сонда менің не әкесі жоқ не шешесі жоқ тұлдыр жетім екендігім еленбей кетпей ме одан басқа салмақ ма анық қой осыдан екі жақ келіссе өз алдымызға отау тігіп өзімізше өмір сүріп кетер едік аяны ұнатар ма екен ал ая оған қалай қарайды айтқандай нағашапасына апасына соңғы рет қашан телефон шалып еді дәл қай күні екенін есіне түсіре алмады онда да нағашапасының апасының қарлығыңқы даусын ести алмаған телефоны көбіне жабық тұратынын біледі сондықтан секемалар алар реті жоқ дегенмен бармаса болмас деді ішкі ойы өз шешесі бұл дүнияда сірә да жоқ бұл апайы қанша дегенмен бөтені емес қой туған нағашапасы. апасы бірақ арысты осы бір түрлі күдікшілдігі секемшілдігі таңқалдыратыны бар тіпті көңіл аудармайын десе созалаңдай көтеріліп орнынан тұрды терезені ашып еді көнетоз жабын желмен ойнай бастады жұпынлау ауқатын ішіп отырып нағаша апасына барып келейін дегенге шын бекінді нағашы апасына сыйлық алса да болар еді бірақ ақшалы адамға не аларсың оның үстіне әйел адам жай әйел емес актриса болған аялдамаға тоқтаған автобустардың әйнектерінің кірі де мұның жатақханасының терезе көзіндегіден кем түспейді сырты көптен жолмаған болса да ортаңғы және артқы есіктеріне бұхот деп жазып алған автобустар паң аялдамада сарылған халықтан өзін әжептәуір жоғары ұстайды ыңыранып жүріп міндетсініп тоқтайды тоқтағаны бар болсын тек алдыңғы есікті ашады бір бірін киіп жара алға ентелеген жұртпен жағаласа алдыңғы тар есіктен бұл енді жаңа ережеге үйретілген жұрт қалталарынан сөмкелерінен карталарын шығарып валидаторға басып жатыр тңқ деген дыбыс естілгенде өздерін ұлы міндетті атқарғандай сезінетін жұрттың соңын ала бұл да салонның ортасына қарай жылжыды дүниеде сүйетін ісі автобустағылардың бет әлпетін қимылын бақылап киген киімдеріне назар аудару көзіндегі қапқара көзілдіргінің арқасында әсіресе қыз келіншектердің мүсінне көзін армансыз суаратыны бар әлденеге ызалы әлденеге ашулы жүздер шаршаған жалыққан жанарлар ойсыз мағынасыз көзқарастар оны шаршатпайтын танымақ тұрмақ өмірінде бір мәрте көріп тұрған сол адамдар мен өзінің табиғаты да өмір сүру салты да бірдей болғанынан ба тіпті солармен алыс туғандардай сезінеді өзін автобусқа мінгендердің бәрі бірдей өзі секілді жұмыстан кеш қайтып асығыста қытай кеспесін талғажау етіп құлазыған кірі баттасқан, жатақхананы паналап о бір жылғы көне пиджагін үстіне жапсырып жүргендер емес олардың арасында тұрмыстары әжептәуірлері бар болса да салонның атмосферасы сондай ма жолаушының бәрінен өздерінің осы күнне риза болмаушылықпен осыған әлдекімді кінәлаушылық аңғарылып тұрады сонда олар неге риза емес өздерінің бай болмағанына ма осы салонға мен секілділермен қатар отырғанына ма болмаса жақсы тұрмыс іздеп келгенде бәрі өзі ойлағандай керемет болып кетпеген ме сіз я ары тұрыңыз я былай шығыңызшы кедергі келтіріп тұрсыз тіпті өзіне сөйлеген даусы ызбарлы әйел баласының кірпігінің ұзындығы мен қалыңдығынан бір қарағанда ұйқысы келіп тұрғандай көрінеді екен сол ұйқысы келіп тұрған көздер тесірейіп суық қарайды кейін ысырылып салоннан шыққалы тұрғандарды өткізіп жібергенде тура қасынан бұрқ еткен қолаңса иісі аузы мұрнын шарып кетті тіпті өзі жұмыс істейтін мүрдехананың иісі мұндай емес еді жасанды қас пен кірпік тырнақ жасатам деп жүріп қолтығын жуатын сабынға ақшасы жетпей қалды ма екен деп ойлады жиіркеніп тұр екі автобус ауыстырып жеткен ауданы аялдамадан тым қашықта кілең байлар жүйтпіген көлігімен қатынайтын болғасын аялдаманы жақындатуға қажеттілік тумағаны көрініп тұр екі жағынан жағалай ағаш егіп тастаған тақтайдай тегіс шолдан анда санда қымбат көліктер ағындап өте шығады әдемілігі бірінен бірі өткен қуыршақтай үйлердің әрқайсысынан талай түндер сызбасы сызылып талай күндер бойы құрылысы салынған қажырлы еңбек көрінеді мынаған қанша ақша кетті сыртындағы қоршалған дуалының өзі күйдірілген кірпіштен өріліп ауыр қақпасының сырты күміс түспен айқыш ұйқыш өрнектелген биік сәулетті үйді көркем туынды десе болғандай қақпадан жартылай көрінген үшқабатты үйдің сквері ғана емес терезелерінің жан жағы ерекшеленіп гипспен әдіптелген құрылысшы болмаса да оның бәріне қанша тер төгілгенін шамалап келеді әдетте мұндай үйлердің ауласы кішігірім стадиондай болып келеді және міндетті түрде бассейні болады шіркін осындай үй салсам аяны қазір болмаса да кейін осындай үйге кіргізсем ата анасы да риза болар еді менің мамам да тірі болса ұлының азамат болып үй салғанына жүрегі жарыла қуанар еді қуанғаның не тіпті үйдің жарты жұмысын қоймай жүріп өзі тындырар еді ау шаршамайтын еді ғой мамасы жан жағын еркінше тамашалап келе жатып нағашы әпкесінің үйіне де келіп қалды мен сізге келіп едім деп хабарлауы керек есіне түсті нағашы апасының телефоны мүлдем байланыста жоқ бір жаққа кетті екен бірақ соңғы жылдары апайы ешқайда шықпағанын білет. уақытында айналасындағы үйлердің алды болып алыстан ерекше көрікті болып көрінетін үйдің қақпасы ғана оңа бастапты айналасы жым, -жым. Қызыл қызылкүрең есіктің астына қарай үңілгенімен ол жердегі саңылау бар болғаны оншақты сантиметрлік ен ештеңені көріп жартпады жоғары жағына қарады қақпаның үстіне қадалған басы үшкір темірлер істік тәрізді аспанға шаншыла қарап тұр қақпа есігінің кілттік салатын жері де тым кішкентай болып шықты қайтып кете берсем бе деп ойлады мен келдім дегенмен де құшағын жайып қарсылайтын нағашы апасы болса қане онша жаратпағаны қабағынан аңғарылып шаршаңқырап тұрып есік ашар еді ауласы мынау не ауыз не мұрын жоқ қарапайым үй болса терезесінен қаға алмасаң тас жіберер едің. Баса екі Мысалы, мен қақпадан түссем ше анау найзадай болып тікірейіп тұрған сүңгі қарныма кіріп кететін шығар бау, ау тіпті сол қақпаға өрмелеуді айтсайшы табан өрмелеп шыға қоятындай емес жып жылтыр теп тегіс көзімен өлшеп көріп биіктігі үш метрге жуықтайтынын шамалады бұрын қалай кіруші еді ие телефон бар екен ғой ал енді не тұрыс екі қолын қалтасына салып кері бұрылып жүре берді де кілт тоқтады соңғы жылдары сырқаттанып жүрмін демеп пе еді апасына бір жағдай болып қалса ше ол да мүмкін ғой бірақ апасы қартайып тұрған ештеңесі жоқ бар болғаны елу жеті жаста полиция жедел жәрдемнен бұрын келіп жеткенге дейін мұның ойына не келіп не кетпеді бекер дүрліктірдім бе мүмкін нағашы апам жай басқа жаққа қыдырып кеткен шығар өзі жоқта үйін бұздырғаным қалай болады деген ойдың шырмауынан шыға алмады ал егер телефонын қолданбай өзі қашанғыдай бетіне крем жағып көйлектерін киіп қарап жүрсе ше ренжиді ау ренжіп қана қойса ештеңе емес заң бойынша солай деп сотқа беріп жүрмесін манадан бері өзіне алынбас қамалдай болып міз бақпай тұрған қақпаның сіресіп тұрған есігін ашу арнайы құралдары бар епті жігіттерге бұйым болмады неше жылдан бері күтім көрмеген ауланың ішін белге жететін шөп басып кетіпті қаланың мүсіншілерін шақырып арнайы жасатқан мүсін сыбызғышы жігіттің басы торғайдың саңғырығынан көрінбейді қураған жапырақтар ұшып келіп шатырлы тапшаның ішіне үйіліп қалыпты ең алғаш келген кезде бұл аула тап тұйнақтай болып бір бұршта сары райхан қақпаға таяу жерде астра деп аталатын күл көздің жауын алып айналасына жұпа шашып тұратын ақындардың кітабында айтылатын иран бағы деген осындай болған шығар деп ойлаған ішінен енді қарасаң ондай сұлулық бұл аулада мүлдем болмағандай алдына гранит төселген еңселі темір есікті полицейлер қанша қақса да ар жақтан дыбыс болмады бір шама болатын бірінші қабаттың терезелерін таяқпен ұрғылап та көрді өзара әлдене деп күбірлескен полицейлер есікті сындырып ашуға көшті есікті ашқан бойда мұрынға сіз иісі мен әлдей бір күлімсі иіс қатар келді бұл жерде төбеден еденге дейін айна қойылған еді оның беті болған керісінше әдемі ақ былғарыдан қапталған ақ пуфиктерге ешқашан адам отырмағандай жаңа күйінде айнаның быт болып сынуына қарағанда жалғызбасты елге қарақшылар шабуыл жасап жүрмесін деп ойлап үлгерді едендегі тақтатас үстімен де бұрын соңды адам жүрмегендей бір қарағанда көңілге күдік келтірердей ештеңе байқалмады бірақ қолғаны қауып тұрған өткір иіс бір сұмдықтың болғанын әйгілейтіндей мұрнын басқан полициялердің соңынан бұлди ере берді Нағаша апасы жатын бөлмесінде екі кісілік төсегінде жатыр екен өзін сақа полициялардың қасында ширақ полиция ретінде көрсетуге тырысып едел жедел қимылдап жүрген шегір көз жас жігіт кеңсірігін удай ашытқан адам шыдамас әлемтапырық иіс пен азабойын бойын қаза қылған көріністен таңертеңгі ішкен асының жұғанасы асқазанынан тік көтерілді ме еріксіз лоқсып жіберді көзі жартылай ашылып төбеге қарап жан тапсырған әйелдің үстіндегі әдемі қызыл көйлегінің етегі кереуеттің бір жағынан салбырап түсіп жатыр бұл өзін осы уақытқа дейін барлық жағдайды салқынқанды қарсалатын қарсы адаммын деп есептейтін осы жолы жүрегі үрекпіп бойын діріл билет. әсілі туыс деген ұғым тегін емес тіпті толық танып үлгермесе де туыстың қайғысына адам шыдамас неткен сормаңдай едім деп ойлады жалғыз шешесінен кейінгі жақынын енді таптым дегенде табыспай жатып көз жазып қалғаны ма мүрденің ісіне бастағанына қарағанда жатып қалғанына үш төрт күн болған ау оның үстіне дене қолдырай бастапты барлық табиғи тесіктерден сасық иісті сұйық нәрсе ағып жан жаққа жайылып кетіпті талай мүрдені көріп аза бойы қаза болар оқиғаларды естіп қарапайым адамның жаны түршігер ауру тарихын жазып жүрген кәнігі маман болса да бұл жолы өзін ұстай алмады кеудесі әлдебір өткір запыранға толып ішін кернеп лықсып сыртқа шыққанша жандаласады екі иығы селкілдеген бойы екі қолымен бетін басқан күйі үнсі жылап тұрды адам деген бейшараның іріп шіріп кеткенін көргені бұл емес еді оған нағаш апасының жалғыздықта даңғарадай үйде жападан жалғыз жатып қалғаны қатты батты жалғыздық адамы шұбырған үлкен қалада жалғыз болудан өткен қасірет бола өзі алқымына өксік тығылды осының бәріне өзің кінәлі сезінгені ай неге ертерек хабарласпады сонда ағаша апасымен телефон арқылы тілдесер еді сол кезде ертерек келер еді қасында болар еді диабеттің ауыр түрінен кейін аяғы гангренаға айналып кеткенде білмепті сіз бұл кісіні танисыз ба қалай туыс болып келеді соңғы рет қашан көрдіңіз кімдермен араласатынын білесіз бе бұрын ауыратын ба еді марқұмның басқа қандай отбасы бар жөндеу жұмысын қашан жасатты тергеушінің сұрағына жауап бергенде өзінен өзі терлеп кетті апырай бұлар менің өзімнен күдіктеніп отырған жоқ па деп те секемденді күн сайын мүрде көріп жүрген патологан атым әлі өз өзіне келе алар емес нағашы апасын тап бүгін іздеп шыққаны жүрегі ештеңеден секем алмаса да полицияны жедел жәрдемді шақырғаны үйді бұзып кіріп нағашапасының апасының даңғарадай зәулім үйде жалғыздан жалғыз бақиға танып денесінің истеніп бұзыла бастағаны санасына сиялар емес естіген сәтте менің қыртыс қыртыстарын қуалай барып шақшадай басын шағып жібере жаздаған хабар нағашапасының апасының осындай музей сияқты жарқыраған үйде тұрып аштан өлгені ішінде бір түйір аш жоқ әбден әл дәрмені бітіп үзілген екен жас кезінде көрікті табиғат артқан қабілетінің арқасында есімі ауызға ерте іліккен Мұның ұғымында өте паң дәулетті әйелдің ел аман жұрт тынышта, соғыс емес басқа емес еденде мәрмәр төселген қымбат жиһаз толы үйде тұрып аштан өлуі ақылға сиятын сандырақ па бұған дейін аштан өлу тек қаңғыбастардың орманда адасып кеткен немесе үңгірде қалып қойған адамдардың маңдайына жазылатындай көрінетін. Ауласына он көлік еркін сиятын үй жайының салтанаты анадайда мысыңды басатын іші Шы кірсе шыққысыз жағдайда өмір сүріп отырып та аштан өлуге болады екен ау басы зеңіп кеткендей болып көзін жұмды қолына арнайы қолғап киген көзілдірікті жігіт қағазға әлденелерді асығыс жазып жатты жатып қалғанына үш төрт тәулік болған деді бұл даусы дірілдей көзі әйнектеніп тұратын дәрігер жігіт қабағын кіржитты оны қайдан білесіз қонақ бөлмемен бірге жабдықталған піл сүйегі түсті қымбат ас жиһазын шаң басыпты көптен қолданылмағаны көрініп тұр мұздатқышта томат пастасы майонезден басқа аз екен. бар пасы көптен төсептен тұра алмай бір жұтым су шу, мұң болған екен ау деген ой оны мүлдем жаншып тастады Шына ыдыстардағы әр түрлі дәндер күріш бұршақтардың таусылғанына қарағанда нағашы апасы көптен бері сыртқа шықпаған бұл өз ойымен болып кетті нағашы апасы диабеттің соңғы стадиясын өткерген диабеттің ауыр түрінен оң аяғы гангрена болған ең соңғы күндерінде мүлдем ас ішпеген тұруға жүруге мүлдем халі болмаған егер қасында біреу болса бұлай болмаған болар еді сонда осыдан үшіне төрт күн бұрын жан тәсілім болған ба олай дейтіні адам қайтыс болған кезде бұл бұлшықеттер қатаяды бұл химиялық реакция қайтыс болғаннан кейін екі үш сағаттан соң болады тек екі үш тәуліктен соң барып бұл еттер босап бастапқы қалпына келеді денесінде көкшіл дақтар да көп жатып қалғанын аңғартады өзі жұмыс істейтін жерге әр түрлі жағдайда жан тапсырғандар жеткізілетін егер аяқтың саусақ ұштары мен құлақтың ұшы көгеріп қалған болса ол адамның асылы бөлгенін, дененің түгел алқызыл шие түске енуі газдан уланғанын білдіретін ал бұл жерде дененің көкшілдігі қанның бүкіл ағзаға тарамауынан болып тұр осыдан үшіне төрт күн бұрын ғана нағашы апасы тірі болыпты ал бұл сол күні демалысы еді қаннен қаперсіз ұйықтап жатты емес пе жүрегі сазып басы айналғандай ма мүрдені сараптамаға алып кеткен соң бірлі жарым адамға хабар беру үшін нағашапасының апасының телефонын табармын деп далбасалап жатын бөлмені қарай бастады қызыл ағаштан жасалған ауыр комуттың үстіндегі терезе алдындағы рамкаға салынған нағашапасының апасының жас сұлу кезіндегі суреттерін бірінен соң бірін алып ұзақ үңілді жанары тұнық қасы иіле біткен сұлу болған екен дөңгелек жүзі мен қыр ерекше көз тартады бұйралау кекілін оң жағына қайырғаны көркін аша түседі ұзын шашы арқасын жапқан суреттен қарағанда ә Нағаш апасының атын өрнектеп жазып сыйлаған естелік сыйлықтар шаң басып тұр бір шетте үйілген кітаптар мен ескі журналдарды ақтаруға жүрегі дауаламады әрі тас үй әжептәуір суық екен әрі берден соң бойы тоңази бастады өшіп қалған қол телефонның қуатын толтырып қосқан кезде өз көзіне өзі сенбеді бір кезде атағы әжептәуір болған актриса бар болғаны үш адамның номерін сақтапты құны әжептәуір қызметте жасайтын бір адамның айлығына тұратын телефон сырты қандай жылтыр болса кіші соншалықты жұпыны болып шықты ешқандай бағдарламаға қосылмаған өзінің ішінде бірлігі де жоқ екен өзінің телефонымен деп сақталған номерді тере бастады ол жабық екен келесісін терді залана басып тастады ол да жабық қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық